Кинематика тарабы боюнча бир калыпты козголус, жол, жылдамдык, козголус теңдеби және онун графиги такырыптарын талдайтын боламыз. Бир калыпты козголус дегенimiz эмне? Дене кез келген тең убакыт аралыгында узундугу бирдей жол жүрсө, onu козголусту бир калыпты козголус деп аталат. Мисалы, автомобиль кандайдыр бир убакыттын ичинде бирдей орун ауыстыруу немесе бирдей жол жүрүп отуратын болсо, onu бир калыпты козголус деп атайт. Күндөлүктүк өмүрдө мисалы сагаттын тили бирдей убакыт аралыгында бирдей жол жүрүп турат. Демек, сагаттын тили бир калыпты козголуска жатат. Арыктагы суудун агысы каналдын боюнда ар бөлүктө бирдей жылдамдык менен козголсо, о да бир калыпты козголуска жатат. Эndi осы денелердин козголусун аныктаган кезде биз денелердин кеңистиктеги орнун аныктоо үчүн санак денеси алынат. Мисалы, мына суретте түйөнүн биринчиден козголусу бир калыпты. Эndi осы түйөнүн кеңистиктеги орнун аныктоо үчүн биз сол денеге катысты кийгизүүдө санак денеси иретинде аламыз. Сонда ол дененин жылдамдыгы туракты. X өсүнүн багыты менен козголатын болсо, онун жылдамдыгы оң болот да, ал керисинче солга карай немесе X өсүнө карама-каршы козголатын болсо, онда жылдамдыктын таңбасы минус таңбасы коюлатын болот. Олардын графиктери X'тин немесе X'тин убакытка катысты графиги түзүү сызык болуу мүмкүн. Ал эгерде жылдамдыктын графиги мындай түзүү сызык болду, өйткөнү бир калыпты козголуш жасайт. Эndi дененин кеңистиктеги орнун башка бир кез келген козголмайтын дене аркылуу аныктоого болот. Демек, onu санак денеси деп атадык. Мисалы, автомобиль мына тогайдын ар жагында кандайда бир 100 метр жерде кетип бара жататын болсо, дененин санак денеси агаш болуп эсептелет. Ал onun мисалы 100 метр onun аңдеги баштапкы координатасы болуп табылат. Эndi убакыт өткөн сайын onun энди координатасы өзгөрүп отурат. Onu X соңку координата деп белгилейтин боламыз. Сону менен дененин жылдамдыгын аныктоо үчүн V менен эстин тыгак катнасы менен аныкталат. Эс жүргөн жол, Т убакыт болот. Мисалы, мына корабль убакыт өткөн сайын бирдей жылдамдык менен козголатын болсо, кораблдын жылдамдыгын аныктоо үчүн жүргөн жолун кеткен убакытка бөлөтүн боламыз. Калкаралык бирликтер жүйөсүндө жылдамдыктын өлчөм бирлиги метр секундка тең болот. Ал жылдамдыкты бир калыпты козголгон дененин жылдамдыгын аныктоо үчүн жаңағы айттык балдар, орун ауыстырууду немесе жүргөн жолду убакытка бөлөтүн боламыз. Ал энди убакытты аныктоо үчүн жүргөн жолду жылдамдыкка бөлүүгө болот. Мисалы, балдар, мына машиналардын козголусын мына жерде АВ бөлүгүндө түзүүсүз, онун траекториясы түзүү сызык болгондуктан түзүү сызыкты козголуска жаткызабыз. Ал мына дөңнүн үстүндө, мисалы, тау жотанын үстүндө кетип бара жаткан дененин козголусу, ол кийин карастырабыз. Ол аңдеги кыйсык сызыкты козголуска жатат. Сону менен мисалы АВ бөлүгүндөгү жылдамдыкты табуу үчүн автомобилдин мына жердеги жүргөн жолун согон кеткен убакытка бөлөтүн боламыз. Ал орун ауыстыруу деген эмне? Немесе жүргөн жол менен орун ауыстыруунун кандай айырмачылыгы бар? Дененин материалдык нүктөнүн орун ауыстыруу деп дененин баштапкы орнун келеси орну менен косатын багытталган кесиндини, яғни векторду орун ауыстыруу деп атайбыз. Балдар, мисалы, дене А нүктөсүнөн В нүктөсүнө жетүү үчүн ол мына сууду була айланып баратын болсо, мына кызыл сызык ол дененин жүргөн жолу болуп табылат. Ал дене А нүктөсүнөн В нүктөсүнө орун ауыстырду. Мен мындай туура векторду сызатын болсом, ол мына АВ бул орун ауыстыруу деп аталат. Ал мына кызыл сызык дененин жүргөн жолу немесе траекториянын узундугу жүргөн жол деп эсептелет. Материалдык нүктөнүн бир калыпты түзүүсүздү козголус деп, бирлик убакыт өткөн сайын онун жылдамдыгы өзгөрмөйтүн козголусту айтатын болдук балдар. Сону менен жылдамдыкты табуу үчүн СТТга бөлөмүз. Бир калыпты козголус кезинде жылдамдыгы ар качан
тұрақты болады. Енді оның әңдегі графигі бастапқы координатасы x нолевой, соңғы координатасы x болады. Сондағы x-тің уақытқа қатысты графигі мынандай болады. Ал x тең x нолевой плюс s немесе x нолевой плюс v бұл қозғалыс теңдеуі деп аталады. x нолевой бастапқы координатасы, x соңғы координатасы, v жылдамдықты уақыт. Енді балалар, сендерге 5 тапсырма ұсынылады. Сол тапсырмаларды енді өздерің орындауға тырысасыңдар, кірісесіңдер. Бірінші тапсырма: екі дене қозғалыстарындағы айырмашылықтарын анықтаңдар. Бір велосипедші, екіншісі жаяу адамның қозғалыстарында қандай айырмашылықтар көріп отырсыңдар, соны анықтап орындайсыңдар. Екінші тапсырма: қозғалыс теңдеуін жазу керек. Координатаның уақытқа тәуелділік мынандай графигі көрсетілген. Дене бастапқы координатасы 0 болған басында, ол 10 минут, 20 минут, 30 минуттың ішінде соңғы координатасы 6 километр бопты балалар. 6 километр бопты. Енді осы қысқаша әгіндегі мына түрді x тең болады. x нолевой плюс v теңдеуі бойынша қозғалыс теңдеуін құрастырасыңдар. Километр және минуттарды қыбыжға келтіресіңдер. Тапсырманы өздерің орындаңдар. Келесі тапсырманы ұсынатын боламын. Үшінші тапсырмада есеп шығарасыңдар. Бірінші x тең 5 минус 2 қозғалыс теңдеуінен дененің жылдамдығының мәнін анықтайсыңдар. Жылдамдық қаншаға тең? Екінші, ой өсімен қозғалып бара жатқан екі материялық нүктенің қозғалыс заңдары. Екі қозғалыс теңдеуі берілген, олардың кездесетін уақытын табу керек. Бір нүктеден шыққан 20 метр секунд жылдамдықпен қозғалған автомобиль 3 секундтағы жүрген жолын табу керек. Бір қалыпты қозғалған дене 10 секундтың ішінде 15 метр жол жүретін болса, денені қандай жылдамдықпен қозғалған? Төртінші тапсырмада: үйден шыққан оқушы мектепке 1 километр жолды 15 минутта жүреді. Оқушының қозғалысын бір қалыпты деп ұйғарып, жылдамдығын анықтау керек. Екінші, автомобиль 200 метр жолды 36 км сағат жылдамдықпен жүріп өткен, оның әңдегі уақытын есептеу керек. Велосипедші стадионда айнала 20 метр секунд жылдамдықпен қозғалады. Бір сағаттың ішінде қанша жол жүретін, мынау үш есепті шығарасыңдар. Бесінші тапсырмада: құлаған алманың бастапқы координатасы мен жылдамдықтарын анықтаңдар. Ағаштың басында алма тұр. Сол әр бөліктегі дененің қозғалыс теңдеулері көрсетілген. Енді сендер осылардың бастапқы координатасы x нолевой менен жылдамдықтарын жаза қойыңдар. Алтыншы тапсырмада: мына километр мыналарды қыбыжға келтіресіңдер. Километр, 1 километрде 1000 метр бар, 1 сағатта 3600 секунд бар. Соңғы тапсырмамыз еске түсіру стратегиясы балалар. Енді еске түсіру стратегиясын өзімді көмектесіп айтайын. Механикалық қозғалыс дегеніміз, сонымен дененің екінші денемен салыстырғандағы денелердің қозғалысы механикалық қозғалыс деп аталады. Қозғалыстың қандай түрлері барады? Қозғалыстың бір қалыпты, бір қалыпсыз деген түрлері болады. Сол сияқты олардың қандай физикалық шамалар, жол дегеніне, материялық нүкте, қозғалыс нүктесінің теңдеуі қалай жазылады, траектория дегеніміз не, дененің бір қалыпты қозғалыс дегеніміз не. Мысалы, автомобильдің, сағаттың қозғалыстары бір қалыпты қозғалысқа жататындығы белгілі. Міне балалар, бүгінгі түзу сызықты бір қалыпты қозғалыс туралы алған мәліметтерің осы. Тапсырманы орындауға кірісіңдер. Назарларыңа рахмет. Бүгін динамика, күштің түрлері,
қарастыратын боламыз, және осы күштің түрлеріне байланысты есеп шығарып ұсынатын боламын. Бұл динамикада біз Ньютон заңдарын, күштің түрлерін қарастырамыз, балалар. Жалпы күш дегеніміз не? Күш бұл бір дененің екінші денеге әрекетін сандық өлшемін сипаттайтын векторлық шаманы айтады. Күштің таңбасы F әрпімен белгіленеді. Өлшем бірлігі Ньютон. Егер бір денеге бірнеше күш әсер етсе, онда тең әрекет күшпенен алмастырылуға болады. Мысалы, мына денеге екі күш әсер етіп тұр, және қандай да бір бұрыш жасай әсер еткен. Сондағы осы екі күшті мына F күшпенен алмастыруға болады. Бұны тең әрекет немесе тең әсерлі күш деп айтады. Ал F1 мен F2 сол күшті құраушылар болып есептеледі. Мысалы, мына арбашаға екі күш бағыттас әсер ететін болса, F1 мен F2-ның қосындысы, мысалы, 8, сонда осы 8 ньютонды мына R 8 ньютонменен күшпенен айырбастауға болады. Демек, мына R тең әрекет күш болып есептеледі. Ал егер де бұлар қарама қарсы бағытталатын болса, онда біз оларды алатын боламыз, немесе 5-тен 3-ті алып, тең әрекет күш 2 ньютон деп қарастыратын боламыз, балалар. Енді осы күштің түрлеріменен танысайық. Енді табиғатта өте жиі кездесетін күштерді қарастырайық. Бұл бірінші ауырлық күші, серпімділік күші, үйкеліс күші. Енді формулаларын жазып қойдым. F тең болады mg ауырлық күші, серпімділік күші F тең болады минус kx, үйкеліс күші нью mg-ға тең болады. Енді осы күштерді жеке-жеке қарастырсақ та болады. Ауырлық күші, мысалы, серпеге болсын бір жүкті ілетін болсақ, сонда жүктің төмен қарай бағытталатын ауырлық күші әсер етеді. Ол әгіндегі гравитациялық барлау әдісінде де қарастыруға болады. Мысалы, дененің жерге тартыс күші mg, бұндағы еркін үдеуі 9,8 Галилей тәжірибесі бойынша біз есеп шығарғанды жүк шамменен 10 метр секунд квадрат деп алатын боламыз, балалар. Серпімділік күші, мысалы, қандай да бір денені серіппеге мынандай пружинаға бекітіп итеретін болсақ, біздің қолымызды алға қарай итеретін болсақ, артқа қарай қолымызды итеретін екінші бір күш пайда болады. Немесе бұл серпімділік күші. Немесе керісінше серіппені созатын болсақ, пружина немесе серіппе жиырылғысы келетін кері қарай бағытталған күш пайда болады. Бұл әрине серпімділік күші деп аталатын болады. Енді денен деформацияланғанда пайда болатын қозғалысқа қарама-қарсы әсер ететін күшті серпімділік күші деп атаймыз. Бұны анықтаған 1660 жылы ағылшын ғалымы Роберт Кук болған. Формуласы F тең болады минус kx. K серіппенің қатаңдығы, X серіппенің ұзаруы деп аталады. Енді осы серпімділік күштерін серпімді және пластикалық деп атайды. Серпімді дегеніміз сол қайтадан орнына қайтадан келетін болса, ол серпімді деп атайды. Ал сол майысқан күйі қалатын болса, оны пластикалық деп атайды. Ал келесі үйкеліс күші жайлы. Үйкеліс күші, мысалы, біз чананы қара жерде өте ауыр сүйрейтін боламыз. Өйткені артқа қарай бағытталған әгіндегі үйкеліс күші әсер етеді, дене өте нашар жүретін болады. Енді үйкеліс күшінің тыныштық үйкелісі, сырғанау үйкелісі, домалау үйкелістері болады. Мысалы, міне велосипед жолдың бойымен келе жатыр ма, бұл жерде оның әгіндегі жерменен үйкелісі домалау үйкелісіне мысалы болады. Формуласы нью mg формуласы бойынша анықталады, балалар. Енді осы формулаларды қолданып есеп шығаруға үйренейік. Мынандай есеп берілсін. Қатаңдығы 4 кН бөлінген метр, серіппеге массасы 0,15 кг жүгілінген жүктің ауырлық күшін және серіппенің созылуын анықтау керек. Берілгенін жазамыз. К тең болады 4 кН бөлінген метр, масса 0,15 кг, ауырлық күші менен серіппенің созылуын дельта X деп белгілейміз. Сондағы қыбыжыға келтіріп қояйық. 4 кН 4000 немесе 4,3 дәрежесі ньютон метр болады. Ауырлық күшін анықтау үшін F тең болады mg формуласын қолданамын. Жының орнына 10 метр секунд квадратты қоямыз. Сондағы ауырлық күшім 5 ньютон.
Енді серпімдік күші бойынша дельта x'ті тапқанда F'ті K'ға бөлемін. F әгіндегі 5 болған, 5-ті 4/10-ның 3 дәрежесіне бөлсем 1,25 миллиметрге серппе созылатын болады. Міне балалар осылай күштерге байланысты есептерді шығаруға болады. Енді келесі есептерді өздеріңе ұсынамын. Сол есептерді өздерің шығарып, жауабын белгілеп үйренейік. Есеп 8 есеп ұсынамын балалар. Шығаруға кірісейік. 4 ньютон күштің әсерінен 0,2 метрге ұзарған серпенің қатаңдығы неге тең? Q-ны табу керек. Мен жерде 4 жауап ұсындым, соның біреуін таба қойыңдар. Әрине F-тен болады Kx формуласы бойынша K-ны табатын боламыз. Екінші есепте дельта x'ті табамыз. Денеге әсер еткен күш F-тен болады ma формуласы бойынша ma анықталатын болады. Сондағы A берілген, масса берілген күшті анықтайық. Төртінші есебіміз серпімдік күшіне байланысты. Формула F-тен болады Kx дедік, соның қатаңдығы K-ны табу керек. Бесінші есебімізде масса граммен беріліп тұр, күш милли-ньютонмен берілген, сондықтан айландырамыз, қыбыжыға келтіреміз. 1 грамда 10⁻³ дәрежесі бар, милли 10⁻³ дәрежесі. Өдеуді табам. F-тен ma формуласын қолданыңдар. F-тен ma формуласын қолданып, A-ны табамыз. Дене осы күштің әсерінен қандай өдеу алған? Алтыншыда 60 ньютон күштің әсерінен дене мынандай өдеу алған, ал енді 2 метр секунд өдеу алу үшін қандай күш әсер ету керек? F-тен болады ma-ны 2 рет жазып бір-біріне бөлуге болады, массалар қысқарып кетеді. Сондағы екінші жағдайдағы F2-ні табамыз. Жетінші есепте денеге екі күш әсер еткен 3 ньютон және 4 ньютон. Және осы бірінші және екінші күштер бір-біріне 90 градусына, енді 90 градус бұрыш жасай әсер етеді. Демек екеуі перпендикуляр. Сондағы гипотенузаның рөлін атқарып тұрған тең әрекет күшті табу керек. Бір қабырғасы 3 ньютон, екінші қабырғасы 4 ньютон болатын тікбұрыштың екі қатеті берілген. Гипотенузаны табу керек. Жетінші есептерінде. Сегізінші есепте 2 ньютон және 4 ньютон екі күш арасындағы бұрыш нөлге тең. Екеуінің арасындағы бұрыш нөлге тең деген сөз, екі күш бір-біріне параллель деген сөз. Екеуі бір-біріне бағыттас деген сөз. Бағыттас екенін білдіреді. Егерде 180 градус десе, онда екеуі қарама-қарсы бағытталған. Қазір бізде екеуінің арасындағы бұрыш 0, екеуі бағыттас бағытталған. Тең әрекет күшті табу керек. Біз бұл жайлы жоғарғыда мәліметтерде айтып кеттік, соны балалар ескерулеріңе болады. Не балалар, осы 8 есепті шығарып, үйреніп алсақ, біз динамиканың алғашқы бастамасы табиғаттағы күштердің жеңіл есептерін шығаруға толық мүмкіндігіміз бар. Әрине, бүгінгі мәліметтерім ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма жазылып, келесі видеоны күтіп жүрулеріңе болады. Білім әлемінде келесі кездескенше назарларыңа рахмет. Есеп шығарып, үйреніп, білімдеріңді көбейте беріңдер. Сәттілік тілеймін балалар. Қайырлы күн менің оқырмандарым. Бүгін 7-ші сыныптың тақырыбындағы
Қатты денелердің қысымы атты тақырыпты қарастыратын боламыз. Егер менің видеом сіздерге ұнайтын болса, менің каналыма жазылып, комментарий жазып, лайк басып кетулеріңізге болады. Соныменен қысым дегеніміз не? Қысым бетке перпендикуляр бағытта әрекет ететін күштің осы беттің ауданына қатынасын айтамыз. Формуласы P тең болады E бөлінген S. Осы қысымды анықтаған Блез Паскаль оның құрметіне қысымның өлшем бірлігі Паскаль деп аталады. Қысым қатты денелердегі қысымды қалай анықтаймыз? Ол үшін мынандай эксперименттік жұмыстар орындайық. Егер қолымызды тік орналасқан кітаптың астына салатын болсақ, қоятын болсақ, онда біздің қолымыздың ауырғаны сезіледі. Ал егер қолымызды сол кітаптың жанына қоятын болсақ, ешқандай құбылысымызды байқамаймыз. Ал егер де мынандай тәжірибеде мысал құмның үстіне аяғын жоғары қаратып бір тақтайшаны қоялық делік. Сонда дене сол күйі құмның үстінде бетінде тұра береді. Ал егерде сол аяғыменен құмның үстіне қоятын болсақ, онда мына тақтайшамыз құмның ішіне енетін болады. Бұл нені көрсетеді? Егерде дененің оның әгіндегі сол құмға түсірілген бетінің ауданы неғұрлым кішкентай болатын болса, жіңішке болатын болса, құмға соғұрлым көбірек қысым түсіреді, ол бататын болады. Мына жағдайда да сол кітаптың бетінің ауданы кішкентай болғандықтан адамның қолына қандай да бір қысым әсер етеді. Және қысым тік жерге перпендикуляр бағытталатын болады. Енді біз күнделікті өмірде қатты денелердің қысымын байқаймыз. Мысалы, пышақпен нан тураған кезде, егер пышағымыз өтпейтін болса, онда бұл пышақтың қырының кішкене жалпақтау болғаны. Ал иненің неғұрлым ұшы жіңішке болса, соғұрлым киімді тіккен кезде біз жақсы қиналмайтын болатынбыз. Немесе мынандай масалар судың бетіне қонып, қайтадан ұшып кете алады. Неге? Өйткені масаның массасы өте аз болғандықтан судың бетіне түсіретін қысымы да аз болады. Үстелдің бетінде жатқан үш білеушенің қайсында қысым көп болады делік. Бірінші А денесінде дене жалпағынан жатыр, ауданы үлкен болғандықтан А дене қысымды өте аз түсіреді. Ал В дене оның массасы кішкентай үлкендеу болғандықтан А денеге қарағанда көбірек қысым түсіреді. Ал Б-сыншы суреттегі мына дене тігінен орналасқандықтан, жанасу бетінің ауданы кішкентай болғандықтан, мына А және В денеге қарағанда көбірек қысым түсіретін болады. Тағы сол сияқты адам бірінші жағдайда табаны менен жердің бетінде тұр, екінші жағдайда чананың үстіне қойған, екі жағдайда да дененің ауырлық күші бірдей, бірақ түсіретін қысымдары әртүрлі. Екінші жағдайда жанасу беті үлкендеу болғандықтан қысым аз түсіріледі, ал мына жағдайда табанның ауданы кішкентай болғандықтан ол көбірек қысым түсіретін болады. Мынандай сұрақтарға жауап іздейік. Логикалық сұрақтар, балалар. Бірінші, неліктен шаңғысыз бала қарда омбылап жүреді? Мына баланың аяғында шаңғы бар, мына бала омбылап жүр. Мына бала не себептен қарда омбылап жүр? Екінші сұрақ, күректердің қайсысымен жұмыс істеу жеңілірек? Бірінші күректің ұшы жалпақ, екінші күректің ұшы жіңішке. Сонда қайсысымен жұмыс істеген жеңілірек мына жерді қазу үшін? Үшінші, кітаптардың қайсы үстелге аз қысым түсіреді? Төрт жағдайда ең аз қысым түсіріп тұрған кітаптарды көрсетіңдер. Енді есеп шығаруға кірісейік. Бірінші есепте 200 см квадрат ауданға түсірілген күш 100 ньютонмен әсер ететін болса, қысым қандай болар еді? Берілген жазамыз.
ауданы 200 сантиметр квадратты қыбыжыға айналдырғанда 200 көбейтілген оның -4 дәрежесі метр квадрат болады. Қысымды табу үшін күшті ауданға бөлеміз. Немесе орнына қоямыз 100 ньютонды 200 көбейтілген оның -4 дәрежесіне бөлген кезде 5000 паскаль немесе 5 килопаскаль шығады. Екінші есепте бізді қоршап тұрған ауа барлық денеге 100 килопаскаль қысым түсіретін болса, өлшемдері 60-80 сантиметр болатын үстелдің бетіне қандай күш түсірер еді? Мұнда халықаралық бірліктер жүйесіне 100 килопаскаль 110-3 дәрежесі паскаль, ауданы 4800, оның -4 дәрежесі метр квадрат болады. Күшті анықтаған кезде қысымды ауданға көбейтеміз. Немесе 110-3 дәрежесін 4800-оның -4 дәрежесіне көбейтіп күштің мәнін есептейміз. Үшінші есептерінде массасы 6000 килограмм жер тегістегіш машина тіреуінің ауданы 2000 сантиметр квадрат, оның топыраққа түсірілетін қысымы қандай? Қысымды табу үшін F-ті S-қа бөлеміз. F дегенім трактордың, машинаның ауырлық күші mg бөлінген S формуласы қолданады. Немесе 6000-ды 10-ға көбейтемін, 60000 ньютон күш бар. Ауданы 2000, оның -4 дәрежесі метр квадрат. Сан мәндерін орнына қойып, машинаның топыраққа түсіретін қысымын анықтаймыз балалар. Міне балалар, қатты денелердің осындай денеге түсірілетін қысымын осылай анықтауға, теория жүзінде, эксперимент жүзінде анықтауға болады. Бүгінгі менің видеом сіздерге ұнаса, тағы да қайталап айтамын, менің каналыма жазылып, үнемі менің видеомды қарап, қадағалап тұрыңдар. Сендердің сабақтарыңа менің осы видеоларым үлкен септігін тигізеді деп ойлаймын. Білім әлемінде кездескенше көп рахмет. Қайырлы күн оқушылар, бүгін физиканың үлкен бір бөлімі жұмыс, энергия, қуат тарауларын қарастырамыз, және олардың есеп шығару жолдарымен таныстатын боламыз. Енді осы экранда көрсетілген суреттер арқылы салыстыра отырып, тұрмыста және физикадағы жұмыс ұғымына мағынасын қалай білуге болады. Мысалы, күнделікті өмірде балалар, біз жұмыс деген, қуат деген, күш деген ұғымдарды өте жиі естиміз. Мысалы, трактор жұмыс істеп жатыр, жер жыртып жатыр, ракета ұшып бара жатыр, ат арбаны сүйреп бара жатыр, немесе бала доп ойнап жүр. Осылардың барлығы қандай да бір күштің әсерінен, дененің энергияның әсерінен дене жұмыс атқарады. Сондағы жұмыс дегенім сол дененің қандай да бір күштің әсерінен дененің орын ауыстырын айтатын жаман айтамыз. Енді осы энергиялардың түрлері бар. Энергияның кинетикалық энергия дегеніміз, потенциялық энергия. Сондағы кинетикалық энергия, егер дененің жылдамдығы өзгеретін болса, онда кинетикалық энергия пайда болады. Мысалы, мотоциклші істің жылдамдығы артып бара жатыр, демек кинетикалық энергиясы бар. Ұшатын құстың кинетикалық энергиясы бар. Не болмаса, алма ағаштың басынан құлақ келе жатыр, жылдамдығы артты, кинетикалық энергиясы бар балалар. Формуласы mv квадрат бөлінген 2-ке тең болады. Ал енді осы жұмыстың дене қанша кинетикалық энергия өндіретін болса, соншама жұмыс атқаратын болады. Сол жұмысты үлкен А әріпімен белгілейміз. Сондағы күштің жұмысы негізгі формуласы F көбейтілген S болатын. Енді жылдамдығының өзгеруіне байланысты атқаратын жұмыс А тең болады. mv квадрат бөлу 2 минус mv нолевой квадрат бөлу 2. Биіктіктің өзгеруіне байланысты mg(h1) алынған mg(h2) болатындығы сөзсіз балалар. Пружинаны созып қайтадан жиыратын болсақ, серпімділік күшінің жұмысы атқарылатын болады. Қуат дегенім А-ның Т-ға қатынасы, қуатты N әріпімен белгілейміз. Мұндағы А жұмыс, А Т соған кеткен уақыт болып табылады. Енді уақытымызды кетірмей, енді осы қалай есептерді шығаруға болатындығын қарастырайық балалар.
Массасы 20 кг дене бастапқы жылдамдықсыз еркін құлайды. 6 секундтың ішінде ауырлық күшінің атқаратын жұмысын табайық. Ж 10 метр секунд квадрат деп аламыз. Берілген жазамыз. Массасы 20 кг, бастапқы жылдамдықсыз деген v0 нөлге тең. 6 секундта жерге түскен еркін түсуде 10 метр секунд квадрат. Ауырлық күшінің жұмысын табамыз. Ауырлық күшінің жұмысы А тең болады МЖH формуласы бойынша анықталады. Бұл жерде биіктік белгісіз. Дененің еркін түсуіне байланысты H тең болады v0t плюс жт квадрат бөлу 2 формуласында v0 нөлге тең болғандықтан, немесе бірінші қосылу күші нөлге тең болғандықтан формуламыз H тең болады жт квадрат бөлу 2-ге тең болады. Енді орнына қойып есептейміз. Ж-ның орнына 10-ды қоямын. Т-ның орнына 6 секундты квадраттап жазамын. 36 бөлінген 2. Сонда 180 метр биіктіктен дене құлапты. Осы кездегі атқаратын жұмысты табу үшін А тең болады МЖH формуласын қолданамын. Үшеуін көбейтетін болсам 36 мың джоуль немесе 36 килоджоульға тең болады. Есінші жауапты белгілейтін болдым балалар. Міне осы сияқты енді сендерге келесі 10 есеп ұсынатын боламын. Соны жоғарғыдағы формулаларды ескеріп отырып, жұмыс, қуат, пайдалы әрекет коэффициент жайлы есептерді беретін есепті шығаруға кірісеміз. Бірінші есебімізде массасы 10 кг, жылдамдығы 36 км/сағат дененің кинетикалық энергиясын табу керек. Жоғарыда айтқандай кинетикалық энергиям mb квадрат бөлу 2 болған. Берілген жазамыз балалар. Километр сағатты айландырамыз. 36-ны 1000-ға көбейтіп 3600-ге бөлеміз. Мүмкін 10 метр секунд болуы мүмкін. Кинетикалық энергияны mv квадрат бөлу 2 формуласы бойынша анықтаймыз. Есепті шығаруға кірісейік. Екінші есебімізде де кинетикалық энергияға байланысты қыбыжыға келтіреміз. 60 км минутты 60-ты 1000-ға көбейтіп 60-қа бөлеміз. Немесе 60 мыңды 1000-ға бөлеміз. 60-қа бөлеміз. Үшінші есебімізде потенциялық энергия жоғарғыда айтқандай МЖH-қа тең. Грамм сантиметрлерді айландырамыз. Төртінші есебімізде километр сағатты метр секундқа айландырамыз. 200 килоньютонды ньютонға айландырамыз. 1000-ға көбейтеміз. Қуат күшпенен жылдамдықтың көбейтіндісіне тең. Бесінші есебімізде серпел тапаншаны атуға дайындағанда массасы 162 грамм снаряд 8,16 метр секунд жылдамдыққа алу үшін қатаңдығы 5200 ньютон бөлінген метр серпең жиырылуы қандай? X-ті табамыз. Бұл жерде энергияның сақталу заңы бойынша mv квадрат бөлу 2 кинетикалық энергияны kx квадрат бөлу 2 потенциялық энергияға теңестіретін боламыз. Есептің берілгенін жазып, X-ті табамыз. Келесі 6-шы есепке ауысамыз. Биіктігі 30 метр су станциясында әрбір секундта құлаған 17 тонна су беретін электр қуаты 10 мегаватт. Механикалық энергияның электр энергиясына айналудың пайдалы әрекет коэффициентін табу керек. Пәк дегенім балалар пайдалы жұмысты толық жұмысқа бөлеміз. Біз үшін пайдалы жұмыс МЖH-қа тең. Толық жұмыс N көбейтілген T, немесе қуаттың уақытқа көбейтіндісі. 7-ші есебімізде кинетикалық потенциялық энергия берілген, толық механикалық энергия дегенім осы екі энергияның қосындысын айтады.
8-ші есебімізде серіппенің потенциялық энергиясы балалар нұры 104 емес, 10-ның 4 дәрежесі деп оқыңдар. 10-ның 4 дәрежесі. Потенциялық энергия kx квадрат бөлу 2 деп ескерткем. Есептейміз. 9-ші есебімізде серіппе 4 мм созу үшін 0,2 жол жұмыс атқарған. Енді осы серіппені 4 см созу. Мынау x1, мынау x2, a2-ні табу керек. А тең болады kx квадрат бөлу 2-ні 2 рет жазып, бір-біріне бөлсек, серіппенің қатаңдықтары өзгермей тұрғандықтан қысқарып кетеді, екілер қысқарып кетеді. Сондағы a2-ні табамыз. Сонда бізде a1-дің a2-ге қатынасы x1 квадрат бөлінген x2 квадрат болуы мүмкін. Сондағы a2-ні табамыз. Жауабын шығарамыз. Соңғы 10-ші есептерің массасы 4 кг дене еркін түсіп келе жатқанда жылдамдығын 2 метр секундтан 8 метр секундқа арттырған ауырлық күшінің жұмысын табу керек. Мынаны V1, мынаны V2 деп белгілейік. Энергияның сақталу заңы бойынша ауырлық күшінің жұмысын А тең болады mv квадрат минус v нолевой квадрат бөлу 2 формуласымен табуға болады. Сондағы V2-міз 8-дің квадраты, V1-міз 2-ның квадратын жазамыз. Осыларды 4-ке көбейтіп 2-ке бөлу керек. Жауабын шығарамыз балалар. Міне балалар, осы 10 есепті шығарып үйренсеңдер, біз жұмыс, энергия, қуат жайлы бірталай мағлұматтарды үйрендік деп есептейміз. Білім әлемінде келесі кездескенше назарларыңа рахмет. Қайырлы күн, оқырмандар. Бүгін 7-ші сыныптағы жай механизмдер, иіндіктің тепе-теңдік шарты, механиканың алтын ережесі деген бір тамаша тақырыпты бастайық. Жалпы біз жұмыс деген кезде, мысалы айталық, мына балаға мынандай үлкен тасты бір екінші жерге апару керек болып тұр. Тастың ауырлық күші өте үлкен, баланың күші оған қарағанда аз болады. Не істеу керек, қалай жұмыс істеу керек, мына тастың бағытын қалай өзгерту керек. Ол үшін мынандай көлденең бір лом деп айтамыз ба, темір бола ма, ағаш бола ма, мынандай көлбеу ағашты астына қоямыз да, астына тіреуіш қояды да, бұлай қарай ақырындап аздап көтерсе, мына ауыр жүкті ол ары қарай домалатып түсіруі мүмкін. Не болмаса, адам мынандай үлкен денені мысалы көтере алмады, бірақ мынандай көлбеу жазықтықтың бойыменен жоғарғы домалатып шығарып бар жатыр. Бұндай жағдайда қандай да бір денелердің қозғалыс бағытын өзгертіп, бір күштен ұтыс алатын әдіс ойланып тұр балалар. Сонымен біз күшті түрлендіріп, дененің қозғалыс бағытын өзгерту үшін қолданатын құралдарды жай механизмдер деп атайды екенбіз. Жай механизмдерге нелер жатады? Әгіндегі жаңағы айтқан көлбеу жазықтық, иіндік, блок, сына, бұранда, жылжымайтын блок және жылжитын блок деп аталатын осындай 7 құрал жай механизм деп атайды. Сонымен жай механизм күшті түрлендіреді, қозғалыс бағытын өзгертеді. Әгіндегі қондырғыларды біз жай механизм деп атайды екенбіз. Енді әгіндегі мысалға қайтадан келетін болсақ, міне біз ауыр денені қозғалта алмайтын болсақ, онда жай механизмді қолдандық. Бұл көлбеу жазықтық деп аталады. Көлбеу жазықтық. Ал енді мына жерде мынаны иіндік деп атайды. Тіреу нүктесі бар. Екі жағындағы E1, E2 күш әсер еткен жағдайда денеге мынау иіндік механизмі қолданып тұр.
Осыған байланысты мысалы Египет жерінде үлкен биіктігі өте үлкен әгіндегі пирамидалар бар. Ол кезінде пирамидаларды мысалы үлкен крандармен салмаған, ол кезде кран болмаған, оны мынандай жай механизмдерді, рычагтарды қолдану арқылы кезінде құлдар осындай жұмыс істеп, оны биіктікке, қанша ауыр жүктерді биіктікке шығарып отыру арқылы, жай механизмдерді қолданып отыру арқылы жұмыс істеген екен. Осыған орай мынандай бір тарихи мәліметтерді айта кеткім келеді, балалар. Осыдан 3000 жыл бұрын Хеопс пирамидасын салуда 2,5 тонна тұратын плиткаларды 147 метр биіктікке көтерген. Демек, бір плитканың өзінің 2,5 тонна тұратын плиткаларды 147 метр жуық шаммен алғанда, бұл 50 этаж үй. Бір этажың 3 метр десең, 50 этажды тұратын үлкен биіктікке көтеріп шығару деген бұл өте үлкен күш қой, балалар. Сонда әйгілі грек архитектурасын салуда жетекшілік еткен Херонферон менен Метаген үлкен қиындықтарға тап болды. Осындай құрылыс салуда ауыр нәрселерді көтеруде көптеген құралдар пайдаланған. Мұндай құралдарға көлбеу жазықтық, блок, рычагтар қолданған. Бұларды жай механизмдер деп атаған. Балалар, мынандай бір кішкентай суретте, мысалы, кемеге ауыр жүктерді қалай тиеп шығаруға болады. Демек, мынандай көлбеу жазықтықтарды қойғанда, мына денелерді домалатып, денелердің күштегі қозғалыс бағытын өзгертіп, күштен ұтыс алып, мына кемеге денелерді шығарып жатқан. Міне сол кездегі биік әгіндегі архитектурасы өте биік болатын қондырғыларды, храмдарды осы жай механизмдардың көмегіменен атқарған екен, шығарған екен, балалар. Енді сол жай механизмге жататын біз мысалы үйдің төбесіне қандай да бір топырақ, не болмаса бір заттарды, ұсақ-түйек заттарды шығару үшін біз басқышпенен бір шығып түсіп жүрген бізге өте қиындау тиеді. Сондықтан үйдің қасына биік столбы құрамыз да, оның басына әгіндегі бір блок орналастырамыз да, мынандай жіппенен асып жерге тастаймыз. Екінші ұшына челекті байлаймыз да, бір жақ ұшынан бетіп тартсақ, онда мына жібіміз жоғарғы көтеріледі. Ешқандай күштен салмақ салмаймыз, күштен сондай бір ұтыс алғандай болып, биікке оңай шығарып алуға болады. Сонда бұл, егерде блок өз орнынан айланбайтын болса, жылжымайтын блок деп аталады. Блок дегеніміз ол өзінің осыны төңірегіне айнала алатын, шетінде науасы бар, доңғалақ тегіршек. Жүк көтергенде айналы осі не жоғары, не төмен қозғалмайтын блок деп аталады. Ондай блок енді күштен ұтыс бермейді, бірақ күштің әрекетінің бағытын өзгертуге мүмкіндік жасайды. Мына дененің қозғалыс бағытын өзгертуге мүмкіндік жасайды. Ал блок жылжымалы болса, тіпті өте жақсы. Мысалы, фабрика, заводтарда бір нәрселерді көтеруге осындай әгіндегі өз-өзінен жылжитын блоктар. Мыналар не болмаса әгіндегі ауыр жүкті көтеретін крандарда осындай жылжымалы блоктар пайдаланады. Жүкпен бірге блоктың айналы осі де көтерілетін, немесе төмен түсіп отырса, ондай блок жылжымалы блок деп аталады. Ал жылжымалы блок күштен әрқашан 2 есе ұтыс беретін болады. Енді сол жай механизмдердің ішіндегі әгіндегі рычаг, шығыр, біз оны үйдегі құдықтарды челекпенен су алған кезде біз шығыршықты пайдаланамыз. Шығыршықтар деген міне бірнеше әгіндегі оралған, жуан ағашқа оралған әгіндегі шынжырды ұшына челекті байлап, біз суға тастаймыз да, суды көтеріп алып шығарған кезде күштен ұтыс алатын, қозғалыс бағытын өзгерте отырып, осындай рычагтарды пайдаланады екенбіз. Мына
ағаш неғұрлым жуан болса, соғұрлым көбірек ұтыс алатын болады. Жұмысшы күшінің ауырлық күшінің иініне неше есе үлкен болса, жұмысшы әгінде күштен сонша есе ұтыс алатын болады. Мынау мынау тіреу нүктесі, мынау F2, мына жағы E1, сонда E1 менен E1-дің көбейтіндісі F2-ның E2-ке көбейтіндісі өзара тең болады. Ал мына жерде балалар, міне біріншіден ауырлық күші бар, екіншіден денелерден әсер еткен күші бар. Ол әгіндегі елдің мына ұзындықтың ашқа қатынасына тең болады. Жай механизмдердің ішіндегі көбірек қолданатыны көлбеу жазықтың түрі сына көрсетілген. Мысалы, мына ағашты екіге бөліп жару үшін біз қанша соқсақ та ол бөлінбеуі мүмкін. Егер солардың ортасына бір кішкентай мынандай сына кіргізіп, оны үстінен соғатын болса, мына ағаш тезірек екіге бөлінетін болады. Аз күш жұмсап, біз көп әгіндегі денені бөліп алуға мүмкіндік туғыздық. Аз күшпенен күшті ұтып тұрмыз. Жаңағы айтқан міне сыналау арқылы соққанда аз күшпенен мына үлкен ауыр нәрсені бөліп алуға болады. Дәл сол сияқты мына болтты денеге кіргізу үшін немене мынандай бұрандалар қолданылады. Бұл да міне бұрандаларды аздап бұрап отыратын болса, мына қатты ағаштың ішіне мына бұранданың өзі еніп кіріп отыратын болады. Бұл да жай механизмдердің түрлеріне жатады. Күштен біз қанша есе ұтсақ, орын ауыстырудан сонша есе ұтыламыз. Алайда аз күш жұмсап, жұмысты орындағанменен біз жұмыстан ұтылыста болмайды. Енді осы жай механизмдерді біз үйдің ішінде де байқаймыз балалар. Мысалы, есікті ұстайтын тұтқасынан көрі түбі жағынан таяу, топсасына таяу есікті ашатын болсақ, онда біз көп күш жұмсаймыз. Ал егер керісінше ұстайтын өзінің ручкасынан ұстап ашып жабатын болсақ, онда біз азғандай ғана күш жұмсайтын боламыз. Өйткені арақашықтық неғұрлым арақашықтық алыс болса, онда азғандай ғана күш жұмсаймыз. Ал керісінше арақашықтық азғандай ғана болса, айналы өсінен арақашықтық азғандай ғана болса, онда біз көбірек күш жұмсайтын болады екенбіз. Ал мысалы, дәл сол сияқты рычагтың, мысалы мына тасты мына қыз бала көтере алмай жатыр. Сонда мына жай механизм рычагты, иіндікті пайдаланған кезде, мына денені қазір кішкентай қыз бала мына үлкен тасты былай қарай домалатып қозғалыс бағытын өзгертуді. Дәл сол сияқты үлкен ауыр жүктерді арбаға салып, мына адам сүйретіп бара жатыр. Демек, бұл да әгіндегі жай механизмдерге мысал бола алар. Мына балалардың сумканы немесе дорбаны, жүкті таяққа іліп алып жүргендегі қайсысы дұрыс, қайсысында қаталық бар, соны өздеріңді ойлап көруге болады. Ал мына жылжымалы блокты мен тағы да мысалға келтірем. Мысалы, мына блок өз-өзінен жақсы айналып тұр. Мысалы, мына челектің ішінде 10 кг су болсын дейік. Сонда мына челектің ауырлық күші, мысалы 100 ньютон болсын делік. Сонда 100 ньютонмен мына жүкті жоғары қарай көтергенде, егер мына жылжымалы блок бізден күштен 2 есе 30 береді дедік. Біз оны бар жоғы бір 50 ньютонменен тартсақ, онда біз 100 ньютондық мына жүкті жоғары қарай шығарып алатын боламыз. Бұл күштен 30 беріп, дененің қозғалыс бағытын өзгертіп тұр. Бұл жай механизмнің жылжымалы блогына мысалы болады. Мына суретте балалар, мысалы, қай баланыкі дұрыс,
не болмаса қай баланың жүкті оңай көтеріп бара жатыр деп сұрақ қойсақ, мында да тіреу нүктесінен жүк алыста тұр, ал мына баланыкі тіреу нүктесінен жақын қашықтықта тұр. Сонда егерде ара қашықтығы аз болса, онда күш епбір нүктесінде азырақ түсірілетін болады. Ал мына жерде әгіндегі ауырлық күші алыста орналасқандықтан, ара қашықтығы үлкен болғандықтан, онда мына жағындағы күш азғантай ғана болады. Орын ауыстырудан ұтылып тұрмыз, бірақ күштен біз ұтып тұрмыз. Сонда мына бала екеуінің көтеріп келе жатқан жүктері бірдей болғаны менен, мына бала еркін кетіп бара жатыр да, ал мына бала уже шаршап қалғанға ұқсайды. Өйткені бұл әгіндегі тіреу нүктесінде мына денені алыс жақын орналастырғанға байланысты екен. Иіндіктің тепе-теңдік шартын енді қорытып шығарайық. Соныменен күш неғұрлым үлкен болса, онда да иіндік жақын болуы керек. Мысалы міне суретке қарасаңдар, қарапайым мысал, мына үйді бенен мына баланың тепе-теңдігі болу үшін, мына үй тіреу нүктесіне өте жақын орналасу керек те, ал керісінше мына күштері аздары алыс қашықтыққа қойылу керек. Сонда күш иінге кері пропорционал болады. Иіндік тепе-теңдік күйде болады, егер күштердің қатынасы күштің иіннің қатынасына кері пропорционал болғанда. Енді осы рычагтың мынандай тағы да тарихи мәліметтерге сүйенсек, біздің ерамызға дейін 3-ші ғасырда рычагты түсіндірген Архимед болған. Қозғалмайтын тіреудің немесе біліктің төңірегінде айнала алатын кез келген дене мынаны иіндік дейді. Өз-өзінен жеңіл айналатын бұны иіндік деп атадық. Немесе рычаг деп атайтынбыз. Иіндіктің айналу өсі өтетін о нүктесінде тіреу деп аталады. Тіреу нүктесінен иіндікке әрекет ететін күш түзуге орналасқан перпендикуляр ұзындығын күш иіні деп атайды. Мына аралықтарды күш иіні деп атайдық. Ереже: біліктің сол жағындағы күштердің күш моменттерінің қосындысы біліктің оң жағындағы күштердің күш моменттерінің қосындысына тең болса, айналатын дене әрине тепе-теңдік күйде тұрады. Мына жағындағы күш моменттері менен екінші жағындағы күш моменттері тең болған жағдайда дене тепе-теңдік күйде болатындығы анық. Міне рычагтың біз қазір мысалы мына жерде айтайық, әрбір жүк 100 грамм болсын дейік. Сонда 400 грамм жүк ілініп тұрма, 400 грамм мен оны 2 бірлікке көбейтейін. Сонда 800, ал мына жақта 200, ал оны 4 бірлікке көбейтсем, екі жағында 800-ден 800 күш моменттері тең болғандықтан денелер тепе-теңдік күйде тұратын болады. Осы айтып отырғанымызды қорытындыласақ, механиканың алтын ережесі былай деп айтылады екен балалар: жай механизмдердің көмегімен күштен қанша есе ұтсақ, орын ауыстырудан сонша есе ұтыламыз. Ал жұмыстан ұтыс та жоқ, ұтылыс та бермейтін болады. Бұл әгіндегі рычагтың түрі шығыр. Бұл осы рычагтарды балалар біз мына үйлерді де қолданамыз. Құдықтан су алған кезде мынандай жуан ағаштарға байланған, оралған шынжырларды қолдану арқылы, күштен ұтыс алу арқылы осындай суды, ауыр челектегі суды тереңдіктен шығаруға мүмкіндік аламыз. Мына рычагтың тепе-теңдігін мысалы өзімізге таныс мынау бір әткеншек сияқты ойын. Мына жерде 2 бала отыр, мына жерде үлкен адам отыр. Қазір сонда үлкен адам
тіреу нүктесіне жақынырақ отырды, ал мына екі балақ тіреу нүктесінен алыс қашықтыққа отыр. Сонда мына жақтағы еппенен елдің көбейтіндісі сол жағындағы еппенен елдің көбейтіндісіне тең болғандықтан дене тепе-теңдікте отыратын болады. Осындай құбылыстарда енді қайықты ескен кезде еске қандай болу керек? Осы тіреу нүктесінен мына қайықтың ұзындығы, ескектің ұзындығы қандай болу керек? Міне осы туралы өздеріңе логикалық ойлап көрулеріңе болады. Тақ сол сияқты біз мысалы адамның жәндіктердің денелеріндегі жай механизмдерді байқаймыз. Мысалы адам қолына ауыр жүкті көтерген кезде міне мына жағында Еп1, мына жағында Еп2 күш әсер етіп тұр, ал білегіндегі ара қашықтығы D2-ге тең, ал бұлшықетке дейінгі қашықтық Еп1. Сол кезде бұл мына жағындағы күш моменті менен екінші жағындағы қолдың білегінде күш моменттер тең болғандықтан бұл жерде жай механизмдер де жүзеге асатын болады. Қайшы, бұл да әгіндегі рычагқа мысал бола алады. Арба, бұл да әгіндегі айналы осі бар, бұл да жай механизмге. Тістеуіктер жай механизмге жататын. Арба менен тағы да сол рычагтың тепе-теңдік шарты. Неғұрлым мыналар ұзын болатын болса, біз күштен жақсы ұтыс алатын боламыз. Егер мынаны неғұрлым жақынырақ орын алсақ, онда бізге қолымызға көбірек күш әсер ететін болады. Дәл сол сияқты қолымыздағы қаламсапты қалай ұстау керек? Біз оны ортасынан ұстасақ, біз оны көбірек күш жұмсайтын боламыз. Көбінде біз жазу жазған кезде біз қаламсапты мүмкіндігінше мынау ұшына таяу ұстаймыз. Сондықтан да әгінде күштен ұтыс алу үшін ара қашықтық кішкентай болу керек. Енді осы жай механизмдердің құрылыс саласындағы жиі қолданатындығын көруге болады. Мысалы, мына жер қазып жатқан экскаваторлардың жұмыс істеу принципі де осы жай механизмдерге лайықталған. Мына жердегі міне күш иіні, мына жердегі күш иіні, мына жердегі Еп1-дің әгіндегі күшке әсерлесуі, босының барлығы бұл жерде рычаг бар және өз-өзінен айланып тұрған блоктардың қолданылуына мысал болады. Енді осы сөзімізді, мысалдарымызды келтірген топтап қорытындылайтын болсақ, сонымен жай механизм дегеніміз дененің қозғалыс бағытын өзгерту үшін, күштен ұтыс алу үшін қолданатын қондырғыны айтады. Мысалы, мына жерде иіндік қолданылуы, мына жерде көлбеу жазықтықтың қолданылуы, мына жердегі сынаның қолданылуы, міне бұранданың қолданылуы, өз-өзінен әгіндегі айналатын қолданылуы мысал келтіруге болады. Не болмаса, мынау әгіндегі жылжымайтын блоктың қозғалыс бағытын, дененің қозғалыс бағытын өзгертуге қолданылатындығын айтуға болады екен. Демек, жай механизмдер механикада өте жиі қолданады, өте үлкен, маңызы зор. Біздің айтып отырғанымыз механиканың алтын ережесі, күштен қанша есе ұтсақ, керісінше орын ауыстырудан сонша есе ұтыламыз. Жұмыста ал бұл кезде ешқандай жұмыстан ұтыста жоқ, ұтылыста жоқ, жұмыс істелінеді, бірақ біз күштен ұтыс алады екенбіз. Мысалы, мынандай үлкен тасты мына бала көтере алмайды. Сонда оны қозғалту үшін біз жай механизмдерді қолдануға болады екен. Енді балалар осыны есеп шығаруға қолданайық. Бізде мынандай есеп берілген. Иін тіректің кіші иіні 5 см, үлкен иіні үлкен иіні 30 см, кіші иініне 12 ньютон күш әсер етеді. Иін тіректің тепе-теңдік ұстау үшін үлкен иінге түсірілетін күшті табу керек.
Сонымен кіші иінін 51-5 см, үлкен иінін 2-30 см, ал кіші иінге әсер ететін күш 12 ньютон. Үлкен иінға әсер ететін күшті табу керек. Біз қолданамыз рычагтың тепе-теңдік шарты, немесе F1 тең болады, F2 L2-ні қолданамыз да F2-ні табамыз. F2-ні табу үшін F1-ді L2-ге бөлеміз, 12-ні 5-ке көбейтіп 30-ға бөлемін, немесе 60-ты 30-ға бөлемін, 2 ньютон. Сонда әгіндегі үлкен иін жақта 2 ньютон күш әсер етіледі екен. Екінші есепте иіндік ұштарына 2 ньютон және 18 ньютон күш әсер етеді. Иіндіктің ұзындығы 1 метр. Егер иіндік тепе-теңдікте болса, онда оның тіреу нүктесінің орналасу қашықтығы қай жерде қою керек. Сонда мынандай ұзын иіндік берілген. Бір жағына 2 ньютон, екінші жағына 18 ньютон күш әсер еткен. Ал сонда екі жағындағы күш моменттері тең болу үшін әгіндегі тіреу нүктесін қай жерге қою керек дейді. Берілген жаздым. F1 2 ньютон, F2 18 ньютон. Бүкіл рычагтың ұзындығы 1 метр. L1 менен L2-ні табу керек. Тағы да қолданатынымыз рычагтың тепе-теңдік шарты. F1 L1 тең болады, F2 L2. Мұндағы сан мәндерін орнына қойған кезде 2 L1 тең болады, 18 L2 болады да, мен L1-ді анықтайтын болсам, ол 9 L2 болады. 18 2-ке бөлдім, 9 L2 болады. Жүйе құраймын. L1 мен L2-нің қосындысы 1 метрге тең. Сонда L1-дің орнына 9 L2-ні қойсам, 10 L2 тең болады, 1 болады. L2-ні тапқанда 1-ді 10-ға бөлсем 0,1 метр, немесе 18 сантиметр. Демек, мына F2 18 ньютон күштен 10 сантиметр қашықтықта тіреу нүктесін қою керек. Немесе 2 ньютон күштен 90 сантиметр қашықтықта қою керек екен. Міне балалар, біз осында жай механизмнің әгіндегі механиканың алтын ережесін қолданып отырып, осындай денелерді жұмысты күштен ұтыс алу арқылы абыройлы жұмыс істеуімізге болады екен. Назарларыңа рахмет. Бүгінгі видеом ұнаса лайк, комментарий жазып, каналыма жазылып қоюды ұмытпаңыздар.